Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, дәріс тыңдаушылар. Бүгінгі 15-ші дәрісіміздің тақырыбы мектепте STEM білім беруді ұйымдастыру деп аталады. Жалпы тоқталатын сұрақтарымыз STEM білім беру дегеніміз не? STEM білім беруді қалай ұйымдастырамыз? Және осы STEM білім берудің жүзеге асырылуы. Қазіргі қоғамда заман талабына сай адамның іс-әрекетінің барлық салаларына еркін қолданысқа енген ақпараттық технологиялар біздің күнделікті өміріміздің ажырамас бөлігі болып отыр. STEM білім беру ол инженерлік шығармашылық, математика, жаратылыстану ғылымдары мен технологияларының кіріктірілуі негізінде жаңаша ойлау жаңа технологияларға бағытталған ғылымдарының бірігуі болып табылады. Жалпы STEM дегеніміз оқытудың біріктірілген тәсілі. Яғни ғылым, математика, технология, инженерия сияқты басты академиялық саларды бір мезгілде дамуы керек. Оларды STEM, яғни басқа әріптерінің қысқартуымен алып тұр, Science, Technology, Engineering and Mathematics деген бір сөзбен біріктіріп атауға болады. Бұл тәсілдің мақсаты жалпы қазіргі сіздер жоғары оқу орында оқып жүрсіздер ғой. Жоғары оқу орны, қоғам, жұмыс және бүкіл әлем арасында STEM сауаттылықты дамытуға, әлемдік экономикадағы бәсекеге қабілеттілікке ықпал ететін нық байланыстарды орнату болып табылады. Ал қазіргі кезде цифрлық технологияларды дамыту және адам қызметінің барлық саласын цифрландыру жылдам қарқынмен дамуына байланысты STEM білім беру де өзекті мәселе болып отыр. Нақтырақ айтсақ, мектепке дейінгі және кәсіби деңгейде білім беруді қоса алғанда, ол Қазақстан Республикасының ұлттық білім беру жүйесінде жаратылыстану ғылымдары, яғни физика, химия, биология бойынша математикалық білім беру әрдайым басымдыққа ие болды. Математиканы үйрету міндетті пән ретінде жалпы білім беретін мектептің бірінші сыныпынан басталады. Өздеріңіз білесіз, бірінші сыныптан бастап біз математиканы өтеміз. Жоғары орта буынға келген кезде ол алгебра, геометрия болып бөлінеді. Республикалық орта білім беру жүйесі STEM бағытының өзектілігін шетелдерде, Қазақстанда танымал жаңағы республикалық физика математика мектебі және Назарбаев зияткерлік мектептерінде математика, физия, химия, биология тереңдетіліп оқытылып, көптеген мектептердің білім беру бағдарламалары мен іс-шаралары растаяды осы STEM білім беруді. Дегенмен, қазіргі уақытта STEM бағытының негізгі субъектілерін зерттеуге заманауи көзқарас басқаша көрінеді. Яғни, қоғам математика, физика, химия, биология және инженерия программалық қамтамасыз ету, молекулярлық генетикалық инженерия, инженерлік техника және тағы басқа болып бөлініп жүр. Қол жетімді және ықтимал ғылыми зерттеулермен интеграциялауды қамтитын өмірге неғұрлым бейімделген оқытудың жаңа формасын пайда болуына ықпал етті. Сонымен қатар ол технологиялық сауаттылығын ұштастыра математика, ғылыми, инженерлік тәжірибенің интеграциялық шешімдерді табу күрделі процесінде өкілдік проблемалары мен перспективаларды терең түсінуге ықпал етеді деп күтілуде. Жалпы STEM білім беру, бұл білім беру саласында жаратылыстану, математика және информатика, робототехника бойынша элективті пәндер, терең зерттеулерді талап етеді, графикалық дизайн, басқа да оқушылардың 21-ші ғасырда табысқа, бәсекеге қабілеттілікке қажет негізгі дағдыларын дамытуға бағытталады. Сонымен, жаратылыстану ғылымдары мен математиканы зерттеу технологиялық инженерлік дағдыларды бір уақытта меңгеру арқылы қазіргі заманға проблемаға инновациялық шешімдерді ашады. Яғни STEM білім беру оқушылардың жаратылыстану математикалық инженерлік технологиялық бағыттағы негізгі пәндер бойынша білім алуға, сыни ойлау дағдыларын дамытуға, ғылым мен техниканы кәсіпке деген ұмтылысын дамытуға бағытталады. Ал STEM технологиясы бізге қандай мүмкіндіктерді береді деген сұраққа былай жауап беруге болады. Білім беруді қаржыландыру күшейтілуде,
көбейіп келе жатқан әртүрлі коммерциялық емес жобаларды жүзеге асыру үшін мектептерге гранттар ұсынады. Кәсіптік даму мүмкіндіктерін кең таңдану. Қол жеттімділік қазір өзара алмасып кең ауқамда қолданып жатыр. Веб-сайттар бар. Неше түрлі фильмдер түсірілуде. Өздері ойын жасап та шығара алады осының негізінде. STEM технологиялар оқушылардың белсенді болуына ықпал етеді. Сонымен қатар, сыни ойлау тұрғысынан ойлау қабілеттілігін дамытады. Қазір өздеріңіз білесіздер, мектептерде информатика кабинетінен басқа робототехника кабинеті бар. Және алдын ала осы 3-5 жыл бұрын бұл бағдарлама жүзеге асқан болатын 2016 жылдан бастап барлық информатика пән мұғалімдері арнайы робототехникалық курсынан өтті. Яғни информатика пәні элективті курс қылып беріп жатыр, үйірме ретінде, факультатив ретінде робототехниканы ұйымдастырып жатыр. Және Легоның жаңағы базалық құрылғысымен толық жабдықталған, сонымен қатар тереңдетілген математика, физика, математика бағытындағы мектептерде Arduino да пайдаланады. Нарада қарап отырсаңыз, біздегі информатика, робототехника кабинеттері біздің осы жоғарғы оқу орны Құдайберген Жұбанов атындағы университетте ашылған болатын. Қазір робототехникалық жүйелер зертханасы бар. Өздеріңіз барлық мамандықтар осы пәндерді өтіп жатсыздар. Робототехниканы программалау, мехатроника деген оның ары қарай тереңдетілген бірнеше пәндермен жалғасын табуда. Кабинеттің жабдықталуында қажетті 3D принтер бар. Роботтың қажетті элементтерін құйып шығаруларымызға болады. Жөндеуге арналған мынадай құрылғылары бар. Әр түрлі жаңағы жабдықтармен толыққанды жабдықталған. Оны біз күнделікті пайдаланып жүр. Сонымен қатар базалық техникалық программалық болып бөлінген кезде техникалық та біздер Arduino мен Raspberry Pi-ді пайдаланамыз, ал мектепте олар пайдаланып жүр Lego-ны. Лего-ның базалығы жан конструкторлық екінесін қолдануда. Сонымен қатар онлайн конструкторды пайдалана отырып, олар мектеп Python мен C++-ді өтіп жатыр. Кейбір элементтерін программалап, тереңдетілген жаңағы жарысқа қатысып жүрген оқушылар қолдануда. Сонымен қатар виртуалды ретінде қазір мына қашықтықтан оқыту пандемия жағдайына байланысты Синдеркарт виртуалды лабораториялық жұмысын ұйымдастыруға арналған сервисті де қолдануда. Бұл сервистерге береді библиотекасы толық қажетті құралдардың бәрімен жабдықталған. Бұл жерде датчиктерде, резисторларда, жарықтарда, диодтарда, жалғауыштарда бәрі бар. Сіз бажасауға болады, жобалауға болады, жинақтауға болады. Белгілі бір үрдісті орындау мүмкіндігі қамтылған. Мына суретте өздеріңіз көріп отырсыздар. Сонымен қатар екінші терезеде жанында оны программалы кодында қарап өзгерістерін жасауға болады, сыйымдылығын күшейтуге болады, уақытын азайтуға немесе көбейтуге болады, кедергіні күшейтуге болады. Сіздер бірнеше жұмыстар орындаған болатынсыздар. Жалпы робототехника негіздер пәнаралық ретінде деп айтырмын, STEM технологиясы бойынша мектепте ол мынарда схема техника негіздер емес, бұл жерде физика пәні тұрады. Мынарда бағдарламалау негіздер бұл университет бойынша айтып отырмын, бұл жерде информатика пәні. Модельдеу, яғни үйірме 3D моделирование ода бар. Сонымен қатар нақты жобамен жұмыс, яғни бір мезгілде, мысалы, роботты біз құрастыратын болса, оның макетін жасап аласыздар, я, оның макетін жасаған кезде белгілі бір бізге не керек, математикадан білім беруге, білімді білу керек. Допустим, оның дене мүшелерін, қолын, жаңағы манипуляторды сіздер жобалайтын болсаңыз, қанша сантиметр болады, миллиметр болады, математика қажет болса, екіншіде ол жасалған затымыз ол дене тұрғызған кезде кеңістікте тұрып жүріп қимыл жасайтындай болу керек қой, сол кезде физикадан білім керек. Ал сол жасалған затты модельдеу үшін
бізге информатика қажет, яғни біз уже 3D принтердің көмегімен кейбір заттарын дайын түрде алып, біз макетті жобалаймыз, жасаймыз. Жинақтап құйып алғаннан кейін, роботымыз дайын болғаннан кейін, арнайы программалау тілін қолдана отырып, біз роботты не істейміз, басқарамыз. Сонда қараңыз, пәнаралық байланыс. Физика, математика, информатика, модельдеу, программалау. Сонымен қатар робототехника үйірмесі барлық мектепте қазір информатика пән мұғалімдері жүргізіп жүр. Ол даже біздің өзімізде де бар, біздің студенттер жарысқа қатысқан кезде шет жағасын өздеріңізде көрдіңіздер, өздеріңізде ұйымдастырған кездеріңіз болды жарысты. Солай ғой, мына RoboGame деген қалалық сайыста мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған осы информатика мамандығының 3-ші курс студенттері, яғни сіздердің дайындалуыңызбен бұл балалар жарысқа шыққан болатын. Сонымен қатар Welcome to IT Day күні де ұйымдастырылды. Осы жерде де мектеп, университет көлемінде, колледждің студенттері өздерінің жасаған, өздерінің қолмен құрастырған роботтарын көрсетіп, әр қайсы өз жобасын қорғаған болатын. Бұл жерде тек қана емес, интернет сайттар, яғни ақылды үй макеттері, мына суретте тұр ғой, в разрезе қисынды түрде, яғни үйдің үшін автоматтандыру үрдістері де келтірілген болатын. Жалпы STEM білім беру өнердің түрлі бағыттарын қарауға болады. Көркем шығармашылықта кіріктіру үшін қолданылатын негізгі оқу әдісі жобалау. Мектепте бізде бар өнер, еңбек деген сабақтары бар. Осы жерде олар суретін салып отырып, қажетті моделін ұсынса, информатиктерге барып, оны 3D модельдеу, принтердің көмегімен модельдеп, макетін қойып, жасап шығаруға болады. Сонда өзара пәнаралық байланыс физика, математика, еңбек тоғысатын болсақ, не STEM, а STEM болады. Мынадай 3D модельдеу кабинеті бұл біздің Жұбан университетінде, сонымен қатар, мұндай 3D модельдеу кабинеті демекте, мектепте ол кірістіріліп қарастырылып отыр. Робототехника, бір шетінде STEM деп тұрып, ашып қойған кейбіреулері робототехникада тұр, 3D принтерлер тұр, үшеуін біріктіріп жасаған. Бұл жерде 3D Max, Blender деген қажетті программаларды меңгеріп жатыр. 3D принтердің де әр түрлілері бар. Қазіргі мектепті жабдықтаған кезде ол жаңағы құрылғылардың ішіне кіріп толыққанда бірге келеді. 3D модельдеудің көмегімен алынған мынау өнімдердің түрлері көріп отыр. Олардың өзі қатты денелі модельдеу, полигоналды модельдеу, мүсіндеу деп үш түрге бөлінеді. Пәнаралық байланыс алатын болса, ол жерде алгебра дедек есептеу үшін, сызып мүсіндеп жасау үшін геометрия керек, физика керек, компьютерлік графика керек, яғни оны шығарып басқару үшін программалау негіздері, яғни программалау тілдерін білуіміз керек. Соның белгілі бір салада модельдер барысында меңгерілетін пәндер ол химия, биология, музыка, көркем сурет. Модельдеу дайындау алгоритмі беріліп отыр. Мына қарап отырсаңыздар, үй емес жаңағы оқу орнының 3D модельдеу үйірмесінің өнімдері беріліп отыр. Оның міндетті түрде әуелі 3D Max-та модельдеп алып, 3D принтердің көмегімен құйып мынадай макетін алуға болады. Үш өлшемді кеңістікте жан-жақты қарастыру. Сонымен қатар ұлттық мәдениет, аспаптық өнер, мысалы өзіміздің қасиетті домбыраны модельдеп басып шығару мүмкіндігі бар. Биологиямен байланыстыратын болса, адамның жақсы сүйегі. Сонымен қатар осылай медицинамен байланыстырып, өздеріңіз білесіздер, былтырғы 3D модельдеу үйірмесіне қатысқан студенттер мынадай респираторлық масканы дайындаған болатын.
Дәріске сәйкес бекіту сұрақтарына жауап бересіздер. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.